Елімізде асыл тұқымды жылқының үлесі 17-18% азайып барады. Мамандардың бас мақсаты ұлттық жылқы тұқымын сақтап қана қоймай, елде спорттық жарыстарға қатысуға қауқарлы жылқы тұқымын көбейту. Ұлттық болмысымызды айқындайтын қазақы жылқыны өсірудің бүгінгі жай-күйі мен болашағы қалай? Бұл туралы ұлттық аграрлық ғылым білімі бері орталығының бас менеджері Ыдырысов Қанат мырза студиямызға келіп отыр. Жалпы статистика бойынша Қазақстанда 4,500 жылқы түрі бар екен. Оның қай-қайсысын ерекше атап өтесіз? Мысалы, кейбіреулер ет өндірісіне, сүт өндірісіне, ал кейбіреулері спорттық жаңағы біздің. Жалпы бүгін Қазақстанда 14 тұқым жылқы тұқымы өсіріледі. Түрі? Тұқымдары. Тұқымдары. Оның 5 тұқымы өзіміздің отандық тұқымдары, ал 9 тұқымы шетелден әкелінген, кезінде әкелінген, ал қазір енді біздің Қазақстанға жерсінген тұқымдар. Ал егер де біз малдың жылқының санына келетін болсақ, жылқының жалпы саны осы енді кейінгі мәліметтерге қарағанда бүгінгі күнде 4 миллионға жетті Қазақстан аймағында. Оның ішінде енді көпшілігі оның өнімділік қасиеттері, ал біразы спорттық қасиеттерге бағытталған жылқылар. Егер де біз спорттық жылқыларға келетін болсақ, ол мініс жылқылары, оның ішінде Қостанай жылқысы, оның ішінде Адай жылқысы. Ал өнімділікті бағыттарға келетін болсақ, өнімділікті бағыттағы жылқылар, олар Мұғалжар жылқысы, Қазақ жырави жылқысы, және көшім жылқылары. Міне, біздің 5 отандық тұқымдар. Және мына кейінгі 9-шы шілдеде қабылданған заң бойынша осы асыл тұқымды мал шаруашылығы заңына тиісті өзгерістер енгізіп, және алғаш рет осы отандық мініс егіс жылқы тұқымдарына қолдау көрсетілетін болды. Оларды ұстап бағуына осы келесі жылдан бастап қолдау көрсетіледі. Бүгінгі күнде тиісті есептер ауыл шаруашылығы министрлігі жүргізіліп жатыр. Қанша оған қаржы керек? Заң өз күшіне 42-тің 9-ында енетін болады, ары қарай құзырлы орган жұмыс жасайтын болады. Жалпы осы сіз айтқан Қостанай, Адай жылқыларының қандай ерекше сипатқа ие? Мысалы, төзімділігі жағынан? Иә, ерекше сипаттарына келсек, олар мына спорттық жағынан өте жоғары қасиеттері бар. Мысалы, біз кейбір осы Қостанай жылқысын көрсеткіштеріне келсек, мысалы, 1600 метрді 1 минут 40 секундты 100-ден 5 секундта көрсеткіштері бар. 2400 метрді 2 минут 34 секунд көрсеткіштері бар. Ал 100 шақырымды 4 сағат 1 минут 5 секундта алғаны бар. Сондықтан бұл көрсеткіштері спорттық көрсеткіштері жылдан жылға дамып келе жатыр. Ол жылқыны баптауға байланысты, дайындауға байланысты. Міне осы жағынан қазір бүгінгі күнде жұмыстар жүргізілетін болады. Иә, ал осы Қостанай, Адай жылқылар не себептен қазір азайып жатыр? Мысалы, мамандар азайды дейді қазір. Иә, бізде Адай жылқысын соңғы мына Қазақ ғылыми зерттеу мал шаруашылығы және азық өндіру институты үлкен экспедиция жасап, Адай жылқысын қарап, санап, оның генетикалық тұрғыдан анықтап, 1000 жылқы саны барын анықтады. 1000-нан астам. Ал оны көбейту жоспарда бар ма? Иә, және осы 23 жылдың 27 желтоқсанында Адай жылқысы, бұрын ол түр болатын, қазір жеке тұқым ретінде өзі қазақстандық отандық тұқым болып саналады, өзінің патентін алды. Ал Қостанай жылқысына келетін болсақ, әрине оның саны біршама азайып кетті. Қазір жалпы Қазақстанда мына ат белгілер ұстайтын 274 жылқы бар. Барлық ат белгілерді санағанда 41 ат белгілер бар екен. Шаруашылықтар Қостанай жылқысын ұстайтын, олардағы саны әрине аз. Негізгі біз 30 жылға дейін қазір селекциялық асыл тұқымды жұмыстың жоспарын қойып отырмыз. Ол жоспарда 500-ге дейін Қостанай жылқы тұқымын жеткізу. Жаңа селекция деп қалыңыз, одан өзге қандай бағдарламалар бар? Мысалы, ғылыми зерттеу, генетикалық бағдарлама? Бізде селекциялық жағынан 2024-2026 жылдарға қазір 2 үлкен нысаналы бағдарламалар қабылданды. Ол біреуі өнімділік жылқыларға арналған, оның көлемі 727 миллион, ал екінші жартысы ол спорттық бағыттағы жылқыларға арналған.
жалпы екі, ол да 700 миллионның аясында жалпы екеуін қосқанда 1,5 миллиард осы жылқы шаруашылығына, ғылыми зерттеу жұмыстарына алдағы 3 жылдыққа қаралған. Қаралған және қалымдар бүгінгі күнде жұмыстарын бастап жатыр. Иә, Қанат Мырза, жалпы біздің ұлттық спортымыз енді аламан бәйгесіз көкпарсы елестету қиын ғой, оған енді аттың да байланысы бар екен білеміз. Жалпы қазақы жылқының тұқымын қалыптастыру жүздеген жылдар бойы жалғасып келеді және жалғаса да бермек. Студиямызға келіп жауап бергеніңізге рахмет. Құрметті көрермен, бізде бүгін студиямызда болған ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығы ғылым басқармасының бас менеджері Ыдырысов Қанат болатын.